Артық салмақтан арылам деп қазір көптеген адам дұрыс тамақтануға көшкен, алайда ППның, яғни дұрыс тамақтану рационына кіретін азық түліктің барлығы бірдей аздыруға көмектеспейді екен. Ол туралы студия қонағы айтып береді. Қасымызда отыр диетолог Арай Әміре. Қош келдіңіз. Негізі қыз келіншектер деп сіз бөліп тастадыңыз. Негізі ерлерге де пайдалы ақпарат деп ойлаймын. Ердан, дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың. Бәріміз жаңа сау болу үшін, дене бітіміміз дұрыс болу үшін бүкіл адамдарды осы жаққа шақырғанымыз дұрыс екен. Ендеше баршаңыз экранға жақынырақ жайғасып отырыңыздар. Ал енді бірінші сұрағымыз, Арай ханым, дұрыс тамақтану мен диетаның қандай айырмашылығы бар? Дұрыс тамақтану кезінде біз барлық тамақтарды жеуімізге болады. Оның ішіне мен сіздерге айтайын, арасында дұрыс мөлшерде фастфуд та кіріп жатады. Ал егер де ол белгілі бір диета болып жатса, ол больницадағы белгілі бір ауруға байланысты ғана жасалатын ас мәзірі. Яғни диабет болған жағдайда, гастрит болған жағдайда. Диабет, гастрит, өзіңіз айтып отқандай, немесе послеоперационный период деп айтамыз, постковид деп айтамыз, я қазіргі таңда белгілі бір ауруды нақты емдеу ремиссия нәтижесіне келтіруге дейін қолданатын ас мәзірі. Өйткені қазір барлығымыз шатастырамыз, мен диетада отырмын деп соған қатысты ақпараттарды алып отырамыз. Диетаның арықтауға ешқандай, дәл арықтауға ешқандай қатысы жоқ. Сонымен ендеше біз дұрыс тамақтануға бет бұрайық. Дұрыс тамақтану тек қана дене бітімімізді әдемі қылып қоймай, сонымен қатар денсаулығымызды да жақсарады. Және де дұрыс тамақтанған кезде наннан бас тартыңыздар дейді. Сол дұрыс па? Дұрыс емес. Біз қара ұн деп айтамыз. Оның құрамында, қара ұнның құрамында клетчатка көп болады. Себебі бидайдың құрамындағы ядросы қара болады. Сондықтан да ол қара ұннан жасалады. Ақ ұн дегеніміз бидайдың сыртқы қабатын шлифовка жасаған кезде пайда болатын ақ ұнтақ. Ол ақ ұн. Оның біздің ағзамызға ешқандай қажеті жоқ. Сондықтан да біз қара ұнды пайдаланатын болса, қара нанды әрдайым ол біздің ағзамызға клетчатка және Б витаминін береді. Сондықтан біз нанды ешқашан рационымыздан алып тастауымызға болмайды. Сонымен таңертеңгілік асқа біз не жеуіміз керек? Мінекей алдыңызда су, шай, кофе, нан, күріш тұр, гречка тұр, және де қызанақ пен қияр, алма бар. Егер де мынау жерден алатын болсақ, таңғы асқа біз әрине адам ұйқысынан тұрғаннан кейін міндетті түрде ыстығырақ 2 стакан су ішу керек. Жылы су. Содан кейін жарты сағаттан кейін ғана біз таңғы асқа отырамыз. Таңғы асқа бұл жерде біз қарақұмық ботқасын суға пісірілген, оған 82% май, міндетті түрде майдың пайыздық мөлшері 82 немесе жоқ дегенде 75-тен асу керек. Сол кезде ғана ағзамызға пайдалы болады. Қара нан немесе қара нанның үстіне май, оның үстіне икра жағып жесек болады. Неліген таңғы? Енді ол батыстың таңғы ас мәзірі секілді. Барлығы майдан бас тартады. Егер де майдан бас тартатын болса, бедеулік болады. Айта кетейін, ешқашан жастар майдан бас тартпаңыздар. Себебі дәл осы май біздің репродуктивтік гормондарымызға жауап береді. Ал біздің гормондарымыз кетіп қалса, онда ағзамыз толықтай деградация ұшырайды. Сіздің май деп отырғаныңыз ол өсімдік май ма, жануар май ма, қандай май? Бұл жерде пайдалы майлар деп айтамыз. Сары май, немесе жаңағы балықтың майы деген сияқты өсімдік майлары. Жалпы өсімдік майларын пайдаланатын болсақ, мынау зәйтүн майы, зығыр майы, кокос майы деген майлар бар. Сол майлардың барлығын біз пайдалы майларды, омега 3, омега 6, омега 9 май қышқылдарын міндетті түрде рационымызға қосып отырамыз. Яғни ол майды мысалы біз салатқа қосып жесек болады. Иә, оның өзі сондай. Рафинатталмаған, не рафинированный деп тұрады ғой, сондай майларды көбірек тұтынуымыз керек. Бірақ еттің құрамындағы май ол жануарлар майына жатады. Еттің құрамындағы майды күнделікті рационның бір 3%-не қоссақ болады. Ол дегеніміз бір 3-5 грамм. Бір қасық. Арай, сонымен қатар, енді мен қыз баласы болғаннан кейін дұрыс тамақтануға қатты назар аударамын. Кейбір құрбыларым, мысалы, қ
қаймақ бар ғой. 0% қаймақ, 0% неше түрлі тағамдарды таңдап жейді. Ол да қате ғой. Ол өте қате, себебі ондай майын алып тастаған тағамдардың құрамында крахмал және пайдасыз көмірсутек, углевод деп айтамыз, өте көп болады. Керісінше ондай тамақтар артық салмақтың қосылуына алып келіп соғады. Яғни ағза қорытады, ешқандай пайда алып келмейді. Және бір сағаттан кейін қайтадан адамның, мынау бізде неге ол қарын аштырады? Себебі оның құрамында углевод өте көп болғандықтан бізде инсулин деген гормоны бар. Инсулин гормоны көтеріледі, түседі, көтеріледі, түседі. Соның салдарынан өкінішке орай қант диабетінің екінші типі орын алуы мүмкін. Бірақ айта кетейін, қант диабетінің екінші типі көпсі ойлайды, емделмейді деп, ол емделеді. Дұрыс тамақтануға көшсе, ешқандай дәрісіз, еш нәрсесіз. Сондықтан бұл жерде инсулин гормонын біз бір қалыпта ұстап отыру үшін ондай углеводты көп пайдалануға болмайды. Сонымен қатар, түске дейін көмірсуды көбірек жеу керек, түстен кейін ақуызды жеу керек деген жайлы айтып берсеңіз. Бұл жерде енді қазіргі соңғы тенденцияға келетін болсақ, көп адамдар өзінің генетикалық тестісін тапсырып жатыр. Соған байланысты кейбір адамдарға тіпті ағуыз жеудің де қажеті жоқ. Яғни сүт, ірімшік, лактоза дейді ғой. Лактоза, егер де адамның ағзасы лактозаны қорыта алмайтын болса, ондай адамдардан біз лактозаны алып тастап та жатамыз. Бұл жерде егер түстен кейін тәтті тағамдарды фруктозамен алмастырсақ болады. Фруктоза дегеніміз бұл кез келген жеміс жидектің құрамында кездесетін қант. Сондықтан түстен кейін жеміс жидектерді жесек болады. Жаңағы генетикалық тест дегеніміз мені қызықтырып отыр. Қайда барып тапсыру керек? Және генетикалық тест жалпы қымбат дүние ме? Кез келген адам тапсыра ала ма оны? Әрине кез келген адам тапсыра алады. Енді орташа баға деп айтсам болады. Арнайы ғаламтордан қарап көрсеңіздер болады. Бұлай айтқанда 50 мың теңгеден басталады. Бірақ бұл сіздің өмір бойыңызға қажетті тест болады. Өмір бойы қажет. Себебі егер де кімде кім генетикалық тест тапсыратын болса, ол бірден қандай тамақ жеуге болатынын. Себебі көбісі ағуызға тез арықтайды деп ағуызбен арықтап жатады да, ал керісінше ол адамның ағзасына басқа көмірсутегілерін көбірек қосу керек болып жататын жағдайлар да болады. Сондықтан бұл жерде егер шамасы келіп жатса, генетикалық тест тапсырған, ол кейін өзіне де қандай крем жағуға болады, қандай енді барлық жағынан өте пайдалы болады. Тіпті ішімдікті де ішуге болмайтын жағдайлар болады ғой. Болады, иә. Өйткені ағза қорытпайды екен. Ішімдіктің қандай түрін ағза жақсы қорытады, соған дейін шығарып береді.